Камфора спиртін пайдаланудың 10 себебі. Армысыздар, сіздермен бірге керек арнасы. Бірінші, артрит. Артриттен айығуға камфора спирті көмектеседі. Саусақтарыңыз немесе аяқтарыңыз ауырса, алдымен ыстықтау суды жақсылап булаңыз да, қол аяғыңызды азырақ мөлшердегі камфора спиртімен тез арада жылдам ысқылаңыз. Осылайша қол мен аяқтың артритін біржолата ұмытасыз. Екінші, арқа мен буын ауруы. Ауырған жеріңізге, аяқ, арқа буындарыңызға камфораның аз мөлшерін жағып, массажды қимылмен ысқылаңыз. Емдік әсерін күшейту үшін компресс жасауға да болады. Алайда тамырыңызда варикоз болса, сіз үшін қарсы көрсетілген. Үшінші, бас пен тіс ауруы. Камфора әлсіздіктен, естен танғанда, шок жағдайынан арылту үшін таптырмас құрал. Сондай-ақ ол тіс ауруы мен бас ауруы үшін қабыну процестерінен туындаған қышыманы емдеуге жиі қолданылады. Төртінші, ұйқысыздық. Камфора спирті мен майы шаршаңқылық пен ұйқысыздықты, депрессиялық және стресстік жағдайларды жеңу үшін, орталық жүйке жүйесін нығайту және оның жұмысын жақсарту үшін қолданылады. Камфора спиртін ішке қабылдаудан, ішуден қорықпай-ақ қойсаңыз да болады, өйткені ол улы емес. Камфора спирті мен камфора майы аллергия тудырмайды. Ол Қытайда өсетін камфора еменінен жасалады. Бесінші, жөтел. Камфора спиртімен ингаляция жасау, өкпеге су жиналу, жөтел сияқты аурулар кезінде жақсы көмектеседі. Егер кішкентай баланың қызуы көтеріліп тұрса, немесе өкпе қабынуы болса, камфора мен кеудесі мен арқасын ысқылаудан артық тәсіл жоқ. Алтыншы, алкогольге қарсы. Камфора спирті алкоголизмге қарсы керемет құрал. Егер адам қатты мас болып, өзін нашар сезінсе, бір стакан суға 10-15 тамшы камфора спиртін құйып, сусын ретінде берген дұрыс. Жағдайы біршама жақсарып қалады. Жетінші, суық тию. Тамақ ауруы, жөтел, тіпті бронхитті емдеуде камфора керемет көмекші. Емдеу тәсілі де қарапайым. Ингаляция жасау, ылғалдандырылатын қасиеттерінің арқасында жөтел жеңілдеп, мұрын мен тыныс алу жақсарады. Ұйықтар алдында кеуде, арқа, аяқ және мойын аймағына жағып жатсаңыз, әсерін көп өтпей-ақ байқайтын боласыз. Сегізінші, отит. Ортаңғы құлақтың қабынуын емдеу үшін компресс тиімді, бірақ камфораны таза түрінде спиртпен қолданса күйдіруі мүмкін. Бірде бір қатынаста сумен сұйылтылған тұнбаны қолдану керек. Дәкені сұйықтыққа малып, ауырған құлақ аймағына қойыңыз. Сыртынан кез келген матамен орауға болады. Бұл процедураны ең ұзақ дегенде 2 сағаттан асырмаған дұрыс. Тоғызыншы, дерматологиялық аурулар. Тері ауруларының көпшілігі қышу және тітіркенумен қатар жүреді. Бұл жағымсыз белгілерді жоюдың ең оңай жолы зардап шеккен аймақтарды камфорамен майлау, әсіресе экзема жағдайында тиімді құрал. 10-шы, бөртпе. Тек жасөспірімдерде ғана емес, терінің ерекшеліктеріне қарай ересектерге де бөртпе болуы таныс жағдай. Безеуді кетіріп, бетіңізді тазарту үшін 5 таблетка стрептосид, 2 таблетка левомицетин, 10 мл салицил және 50 мл камфора спиртінен жасалған қоспа көмектеседі. Назарларыңызға рахмет.